Жамбылда түтек боран салдарынан жарықсыз қалған 30 елді мекеннің 5-еуіне электр қуаты берілді. Қалған ауылдық округтерде 23 авариялық бригада мен 27 арнайы техника жұмыс істеп жатыр. Көше түнде Шу мен Қордай аудандарында төтенше жағдай режимі жарияланды. Қазір облыс жолдары жабық, 171 жолаушы жұмысшы мен 76 арнайы техника құтқару және тазалау жұмыстарына жұмылдырылды. Блок бекеттерде полиция тұр, аймақта қосымша 825 орындық 9 жылыту пункты ұйымдастырылып жатыр. Қазіргі таңда 6 жылыту пунктінде 1883 адам келіп орналастырылды. Барлық бірінші көмекті алды, арнайы ыстық тамақпен қамтамасыз етілді. Өкінішке орай, бүгінде жүргізушілер жолдағы блок бекеттерді айналып өтуге тырысқан жағдайлар анықталуда. Соңғы 2 сағаттың ішінде құтқарушылардың күшімен 100-ден астам адам 48 жеңіл автокөлік эвакуацияланды. Құтқару жұмыстары қазіргі таңда жалғасуда.